Мәншүкпін мен, солдатымын майданның. Танырмысың, естіп едің атымды. Ұзақ күндер аңдыстық. Қулығыңды асыруға тырыстың. Ақырында көзін тауып құлаттым. Дәл түбіне тигізіппін құлақты. Бұл да менің сыйласымның біреуі, темір крест тағынған. Аңғардың ба кімнің атқыш екенін? Жата бер сен, қалдың енді кектестік. Бұл да маған мәлімсің. Әрине сен келген жоқсың жау қолынан өлуге. Келгенсің сен біздің елді күйретіп бір жеңуге. Бірақ оны тәңірім тағдырына жазбапты. Жата бер, өлген жауға жерім менің жетеді. Неткен жым-жырт тына қапты барлығы. Зеңбіректің күйген даусы қарлығып, тоқтағандай айқайлауға жарамай. Тек мына бір қайыңның жапырағы сыбдырлайды, күбірлейді, жылайды. Әлдекімнен өмір бақыт сұрайды. Мама, мама, күнім деген сенсің ғой. Әрең жетті-ау әлсіреген дауысың. Мама, сағындым ба? Мен де сені сағындым. Қандай ана сағынбайды баласын? Мама, жыламашы, шыдап бақшы, ерсің ғой. Бар еді ғой бір еркектей намысын. Жүрегімде жалғыз өзің анасың. Папам менің айыпталған жазықсыз. Бір жаладан жау семьясы атанды. Мама, жыламашы, өтінем. Мен де саған оралуға асықпын. Оралмасам, қош бол, мама, қош.